Елімізге қоқыс тағамдар арбалап та, дорбалап та тасылып жатыр. Сенатор шетелден әкелінетін балалар қызығып жейтін дайын азықтардың сапасына күмән келтіріп, жалпы зиянды тауарларға салықты ұлғайтуды ұсынды. Үкімет басшысына жолдаған сауалында Бибігүл Жексенбай соңғы кезде нарықта шығу тегі белгісіз кері әсері көп өнімдердің қаптап кеткенін айтып, күйінішін жеткізді. Ең қорқыныштысы қоқыс тағамдарды ақшаға құныққандар аш көздер өз үйінің бір бұрышында яки жер төлелерінде жасайды екен. Қытай билігі мұндай залалды тағам өндірушілермен ұдайы күресіп келе жатқанымен тамырына балта шаба алмай келеді. Аспан асты елінде қауіпті өнімдерден жыл сайын жүздеген бала уланатындықтан бұны қоқыс тағамдар деп атап көрсеткен. Ал елімізде ескертпелер мен түсіндірмелері жоқ, бұл түсініксіз өнімдер әр жерде мен мұндалап ашық сатылып жатыр. Олардың құрамы мен сапасына қатысты бақылаудың қаншалықты жүргізілетіні де белгісіз. Сенатор сол тауарлардың жарнамасына да қатаң тыйым салып, жалпы зиянды тағамға салық салу керек деп санайды. Ағзаға зиянды әртүрлі тауарларды бақылауға алу және оларға мүмкіндігінше зиянды тауарларға қосымша салық салу. Мысалы, ол Норвегия, Дания, Америка басқа мемлекеттерде осындай арнайы зиянды тағамдарға қосымша салық салынады. Мысалы, біздің қымызды, шұбаттың денсаулыққа пайдалы екенін білеміз, бірақ мектеп оқушыларына беруді неге қолға алмасқа? Министрлікте осы қоғамдық денсаулықты сақтау бойынша арнайы құрылым құру туралы ұсыныс білдірдік.